Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, құрметті достар. Көрініп тұр ма? Баршаңызға мәлім, осы бүгін Марғұлан Сейсенбай деген кәсіпкер, банкир мен туралы пост жазған. О жерде біраз ақша жайлы мәлімет шықты. Мен бұл түгел жала деп білем, біріншіден. Екіншіден, өз басым ашық дебатқа, жұрттың көзінше дебатқа дайынмын, күтемін. Марғұланға айтатыным, осындай сөздер айтқаннан кейін ашық дебатқа шығу керек. Өйткені жектен қашқан жігіт емес. Сондықтан жұрттың көзінше мәдениет түрде шығайық. Бар сұрақтарды қойыңыз, мен жауап берейін, бірақ мен де сұрақтарымды қоям. Құрметті достар, мен сіздерге мені қанша бір 10-12 жыл білесіздер. Мен өтірік, жалған ақпаратты ешқашан айтқан емеспін. Қазір де шындықты айтқым келіп тұр. Біріншіден, арамызда ақшалай қарым-қатынас болған, ол рас, бірақ ол ешқандай бір жақты көмек болған жоқ. Арамызда кәдімгі бизнес қарым-қатынасу болды. Оған дәлел, бүгін Марғұлан Сейсенбай өзі бір бизнесті айтқан болатын, ол пияз бизнесі, рас. 15 жылы, 16 жылы ол ақша құйды. Өзі келіп, сұранып, пожалуйста, мен айттым, жарайды, мұндай объемдар бар. Инвестиция жасағыңыз келсе, көмектесейін. Ол адам өзінің адамында қойды. Сол адам өзі араласты, былай айналысты. Содан енді ол кезде шынында да бәріміз ұшып кеттік. Өйткені сұраныс болмаған соң біздің пиязымыз былай шіріп кеткен рас, бәріміздің. Ол бір. Әрі қарайда, ол 15-16 жыл болса, әрі қарайда біз бизнес қарым-қатынасымызды жалғастырдық. Арамызда ақша жүрген, мойындаймын. Ол мен бас тартқан жоқпын, бірақ тағы да айтам, ол ешқандай бір жақты, Марғұлан айтқандай, белсендіге көмек болған жоқ. Олай болса, неге басқа белсенділерге көмектескен жоқ? Тек қаншама ақша, ол қырғын ақша, ол не деген көмек? Ол деген басқа симайтын көмек қой. Сондықтан мен бұл жаланы 100% жоққа шығарып отырмын. Әрі қарайда дәлелдеріміз бар. Осы былтырда бизнес жасағымыз келді. Оған дәлелім міне. Көрініп тұрма жоқ па? Бұна джентльменское соглашение, қандай бизнес, не жасаймыз деген, міне менің қолыммен мен жаздым. Міне осында Марғұланның да қолы бар. Міне тағы да прибыль, инвестиций түгел, ол Марғұлан өзі жазып отырды. Міне көрініп тұрма? Міне әрі қарайда қолдары бар. Бұл жерде Марғұланның да қолы бар. Сондықтан тағы да айтарым, бұл жерде тек қана бұлай шаруа, арамызда шаруа болды. Бұл шаруаны біз істеп келе жаттық. Егер менен қандай болса да косяк болатын болса, онда мені мысалы экспедицияға не үшін шақырады?
былтыр да болдым экспедицияға барған кезде өз ана әйелім үшін өзім ақша төледім. Ол бухгалтерияда бар, менде де бар, оны да ашып көруге болады. Сондықтан иә, мен де кәсіпкермін. Мен 2003 жылдан бері кәсіпкермін. Немен айналыстым? Мен мынандай өте ірі кәсіпкер емеспін, әлбетте, бірақ менің жұмысым адал болды әрқашанда. Пеноблок шығардық, мысалы. Иә, шығардық. Мен өзім айналыстым 2003-2005 жылдары. Әрі қарай үлкен мынандай евро қойма салдым. Ол кезде ол өте сондай заманауи технология болды. Менің парағымда фотосуреттер бар. Ертең асықпай дайындалып фотосуреттерді шығарайын керек болса. Складской бизнес бұны атайды. Әрі қарай Тайжан терминал деген фирмам болды. Просто мен оны былай пиарить етіп отырған жоқпын, бірақ ертең шығарайын, мейлі. Сол бизнеспен Польшамен жұмыс істедік, сауда. Қытаймен сауда істедік, Ресеймен сауда істедік осы жылдары. 2008 жылы мен барлық кредиттерімді жауып тастап, долларовый миллионер болдым. Өз еңбегімен, өз мына қолыммен, осы басымен жұмыс істедім. Оған да дәлел ертең мен қағаздарды іздеп көрейін. 2008 жылы қаңтар айында мен түгел салықтарды төлеп тастап, өз шотыма 1 миллион долларды салып қойдым депозитіме. Ол меніңше жетістік. Мен ол кезде 35 жастамын. Әрі қарай да бизнеспен айналыстым. Бұны бәрі білет, достарым, таныстарым бәрі білет. Мен енді мультимиллионер, миллиардер емес болсам да, мен кәсіпкермін. Керек болса, қазірде де мен кәсіп істеп жүрмін, достарыммен бірге, достарым арқылы, туыстарым арқылы. Оған не айып? Әлбетте, мен былтыр маған үкімет 1 миллиард теңге берді деп өсек шықты. Қазір не мынандай не шығып жатыр. Адам айтқаннан кейін енді дәлелдеу керек қой. Дәлелдеу керек түгел, Марғұлан мырза. Оны мен айттым. Енді әрі қарай, әлбетте, мына қазір Рамазан айы болып тұр. Мен таңертең мына жазбаны көрген кезде мен ойладым, жарайды енді Рамазанның аяғын күтейік, дауласпай қояйық. Бірақ қарасам, күндіз адамдар жаза береді бір жақта. Неге мені ешкім тыңдамайды олай болатын болса? Мен сіздердің көзінше 10 жылда жүрмін ғой. 10 жылда жүрмін ғой. Қиын жағдайда мен халықпен бірге болдым. 16 жылы болдым. Мен ол кезде де бизнесім болды. 11 жылы Жаңаөзен мен Шетпе қанды оқиғасында бардым. Ол кезде де бизнесім болды. Тәуекелге бардым. Бұны бәрі білет. Неге менің сөзіме сенбейсіздер? Оған қандай негіз бар менің сөзіме сенбеуге? 16 жылы пияз дауы деген шықты. Пияз дауы шықты, Мұхтар крестьяндарға ақша бермей қойды деп жала жапты маған. Со жігіт керісінше маған қарыз болды. Ол бір өте енді шағын, енді диханшы ғой. Біз 50-60 дихандармен жұмыс істеп жүрдік қой. 2 жыл. Бұны Шеңгелді, Сарыөзек ауылдар жақсы білет. Істеп жүрдік, Біреу-ақ қана бір Баташ, Батырғали Әміреев дейтін осындай журналистердің алдына шығып айта бастады, мен крестьяндарға ақша бермей қойдым. Біз ол кезде 7-8 мың пияз жинап қоймаға сақтап жүрдік. Бұл жерде мәселе 120 тонна болды ғой. Ол тым ұсақ қой. Әлбетте ол жала болды. 2 ай бұрын маған шығып, мен сосын сот арқылы
дәлел дедім, мен қарыз емеспін, керісінше бұл жігіт бізге қарыз қалды. Распискаларым бар. Сот арқылы сот орындаушылар айналысып, бұл жігітті енді әбден финалып кетті да, сосын сот орындаушылар маған айтты: Мұқай дейді, мына кешіре қойсаңыз, денсаулығы да болмай қалды. Мен айттым, мейлі, жарайды, бірақ ол мойындау керек қой, маған жала жапты ғой. Сосын шықты, халықтың алдына шықты, ол видео жазба бар, ол түгел жала болды. Мен сосын алдында жарайды, сот орындаушыларға айттым, мейлі, кешіре салайық. Кешіре салдық. Ал не деп жазды тағы? Қалай деді, шешесін, әпкесін засудил деп жазды. Айналайындар. Мен бірде-бір туысыма ешқашанда сотқа берген емеспін. Егер олай болатын болса, бұл қағазды маған көрсетіңіздер. Қазір судебный база бар, ашық қой. Кез келген журналист алады да, өзі да Марғұлан алады да, шығарылады ғой. Көрсетіңіздер халыққа. Қалай мен засудить еткенмін? Мен сотқа берген емеспін. Әкем шешеммен 83-ші жылы ажырасқан болатын, ол рас. Бірақ мен ол кезде 9 жастамын. 2 жылдан кейін Айсұлу Тайжан деген кісімен үйленді. Сосын 23 жыл бірге тұрып, кейіннен әкем 66 жасқа келіп қайтыс болды. Бірақ бұл кісімен Айсұлу Тайжан мен әкем үйленген кезде, мен ол кезде 11 жастамын. Бұл кісі мен үшін бүгінгі таңда ана секілді. Ана деп айтам. Менің балаларыма әже болып жатыр. Қаншама жыл біргеміз ғой. Сондықтан бізде Құдайға шүкір. Мен әлбетте әкемнің отбасына жауапты емеспін. Мен өз отбасыма жауаптымын. Олар енді ажырасты, енді ол менің кінәм қанша. Мен ол кезде баламын ғой. Сондықтан менің енді кез келген адамның отбасылық шаруаға араласу, ол қатын өсігі секілді есептеледі. Тағы не жазды? Әйтеуір, кез келген айып болса, оған дәлел болу керек. Дәлелсіз ол жала. Ал жала үшін жауапкершілікке адам тартылады. Ал енді Марғұлан неге маған қарсы шығып отыр, достар? Өйткені арты жөн емес, арты дұрыс емес екенін білет. Мен мысалы бизнеспен қанша 2003 жылдан бері 17 жыл бизнесте жүрмін. Мен өз басым бірде-бір рет үкіметтен, мемлекеттен, халық банктан бірде-бір тендер алған емеспін. Бірде-бір субсидия алған емеспін. Ешқашан заявка берген жоқпын. Тіпті. Ал мысалы Марғұлан қазір көріп отырсыздар ғой. Бұл соңғы 16 жылдың ішінде 127 миллион доллар алды ғой бюджетінен. Өзі жариялап қойды ғой. Мен оны білмеппін мысалы. Кезінде Альянс банк үшін сотталған адам. Сотталды ғой. Қалай сотталды? Банкның ақшасын тарат жеберді деп сотталды. Мен оны да білмеппін. Маған айтқан, сен Марғұланмен араласпа, өте қауіпті, өте сондай алаяқ адам деп айтқан маған. Бірақ мен ешқашан ешкімді тыңдамаймын. Мен өз көзіммен жетуім керек. Қазір міне жетіп отырмын. Соңғы жылдарда YouTube ашып, мына жерде ашып бараған, ана жерде командасы бар, өте танымал адам болып кетті.
бірақ халық білу керек қой, кімге сенуге болады? Бұрынғы ростовщикке сенуге бола ма? Мәлімет бар, Альянс банкіге жүріп, двойной, тройной пайызбен қаншама адамдарды, қаншама қазақтарды тонап шыққан. Оған әлі жауап болады. Мен енді о іспен араласам енді. Араласам. Өйткені қазір оқысам, енді мынандай жағдай болғаннан кейін, мен енді қандай адам, ол кім екен? Кім екен? Сондықтан енді мына 237 мың адамды двойной пайызбен алдаған адам. Бұндай мәлімет бар. Ал енді онда жауапкершілікке біз тартуымыз керек. Олай болмайды. Қазір мына мемлекеттік субсидия қалай жұмсады, мен білмедім. Ол маған қазір не тығып отыр. Менің қолымда немене билік бар ма? Барындар ананы құртыңдар деп. Ондай билігім жоқ қолымда. Бірақ заңның алдында бәріміз теңбіз. Бәріміз бірдейміз. Мемлекеттің ақшасын алдың ба? Жауап бер. Олай болу керек қой. Қазір мынаумен дауласып, ананымен мына жерде хайп жасап, ана жерде хайп жасап. Сондықтан бәрі тек заң бойынша болу керек. Ең жоғары заң болу керек. Ал енді мен бұны орысшалада қайталап айтуым керек. Уважаемые друзья, сегодня все вы свидетели, что Маргулан Сейсенбай выставил пост, где обвинил меня, во многом чему обвинил, но там были, значит, денежные дела. Я так и не понял, он имеет в виду, что я должен ему эти деньги, или в чем он меня обвиняет. Я признаю, между нами были денежные отношения, но эти денежные отношения были в рамках очень четких договоренностей, когда каждая сторона имела свои обязательства. И это были бизнес-отношения. Как, значит, сейчас он написал, я подтверждаю, значит, в 2015-16 годах он по своей инициативе захотел инвестировать в мой луковый бизнес. Заинвестировал около менее 100 тысяч, 90 тысяч, возможно. Это, в принципе, это был небольшой объем для нас. Я тоже работал с партнерами, потому что мы собирали лука, знаете, 7-8 тысяч тонн. То есть это он просто как бы присоединился, тоже захотел попробовать и заинвестировал. Я не возражал, он поставил своего человека, который сам занимался там и так далее, и так далее. Я только дал возможность ему, так как уже я второй год тогда занимался, значит, дал возможность выбрать лук и так далее, он заинвестировал. Это правда. Это было вот 15-16 года. Далее у нас бизнес-отношения продолжились. Я ему оказывал определенные услуги консалтингового характера для его бизнеса, в результате которого он значительно в рамках закона улучшил, значит, налоговое администрирование своих компаний. Я тогда, если вы помните, занимался налоговым кодексом. Ко мне очень много бизнесменов обращаются за консалтингом. Я должен зарабатывать как могу в рамках закона. У меня тоже есть семья. Я многим бизнесменам оказывал такие консалтинговые услуги. В том числе ему, это правда, я не отказываюсь. Но это не было никакая такая, знаете, помощь безусловная, да, как он сегодня пишет. Я, извините меня, с 2003 года занимаюсь предпринимательством, конечно, не таким крупным, не миллиард, не там десятки миллионов долларов, сотни миллионов долларов, но зато честным трудом. С 2003 года я занимался производством пеноблоков, сегодня тоже он поставил такой вопрос. Если вы в Талдыкургане бываете, там есть такой микрорайон Каратал-1, там стоит 4 12-этажки, вот этот Каратал-1 он построил из пеноблоков, которые мы производили.
я производил со своей бригадой. Днями и ночами я был в цеху. Значит, далее я занялся складским бизнесом в пятом, в шестом годах уже. Шестой, седьмой, восьмой. Я сам кредитанулся, поставил в залог свою квартиру. Кредитанулся ни в каком, ни в Народном банке. Я никогда не кредитовался в Народном банке. В среднем банке, тогда была конкурентная среда, я кредитанулся. Построил склад. Это фотографии всех этих объектов, и про пеноблоков, и складского бизнеса у меня на Фейсбуке есть. Правда, я не пиарюсь, как бы, что вот, мол, там это. Ну, я считаю, нормальная работа у каждого. И эти все фотографии есть. Но завтра я, если нужно, пожалуйста, могу вытащить, показать. Уже, наверное, очень много подписчиков, которые не знают, чем я занимался. Значит, успешный этот бизнес был. Мы досрочно, я скажу, не буду говорить, я досрочно погасил кредит, заплатил все налоги, которые необходимы были. И совершенно легально в январе или в феврале 2008 года я положил на депозит $1 000 000. То есть я в 35 лет достиг цели, которую перед собой ставил в 2008 году наличными. Вот. Поэтому это все проверяется, эти документы я подниму, чтобы вам доказать и показать. Возвращаясь, значит, и дальше продолжал заниматься бизнесом. Вы знаете, я занимался луковым бизнесом. Ничего в этом постыдного нет, я считаю. Это сельское хозяйство. Я занимался фьючерсо-форвардными сделками. Был не один, с партнерами. Значит, мы финансировали крестьян весной под урожай, значит, под продукцию. 2 года я этим занимался. В 5-6 году присоединился Маргулан, как я сказал. Ну, он захотел там вот 90 тысяч тоже пристроить. Ну, пожалуйста, он поставил своего человека. Они занимались, я, как говорится, ну, мы все тогда прогорели. Я был не один, я был с партнерами. Мы тогда все прогорели. Почему? Потому что, ну, не было спроса. Это нормально в бизнесе, такое бывает. Нам пришлось это все вывозить на мусор, в конце концов. Ну, что сделаешь. Вы знаете, что во время земельной комиссии поднялся вот такой же, как сейчас, хайп, что я не рассчитался с крестьянами. Я хочу сказать, что мы заготавливали, мы 2 года занимались, уже не я говорю, а мы, потому что это были с партнерами, занимались, мы заготавливали 7-8 тысяч тонн. Это продукция практически 3 аулов, то есть Шенгельде, Сараузек и еще один. Меня обвинили, что я не рассчитался за 120 тонн лука. Вы поймите, объемы 7 тысяч тонн, 8 тысяч тонн и 120 тонн. Но это, то есть тут не обеднеешь и не обогатеешь. Почему мне не рассчитываться, тем более это осенью уже было. Мы рассчитывались под расписку, весной финансировали крестьян. А там было очень просто. Этот крестьянин, ну, в бочке меда всегда ложка дегтя есть. Мы работали с 50-60 крестьянами. Здесь, значит, ну, один крестьянин решил как бы улизнуть, не вернуть нам наш объем и решил вот воспользоваться моей известностью, что якобы я не рассчитался. Тоже вот так вот собрал журналистов там и так далее, и так далее, и так далее. Ну, что мне было делать? Я подал на этого крестьянина в суд, просто чтобы обелить свое имя. Доказал, что не я ему, а он мне должен. Он мне не поставил вот эти 125 тонн. И его им занимали судебные исполнители эти годы. Но в конце концов судебные исполнители ко мне вышли и сказали, что ну, он Баташ, Батыргали Абмриев его зовут. Все это знают, он житель этого Шенгельде, что у него уже здоровье очень неважнецкое. И он хотел бы попросить извинения у тебя, прощения, если ты его простишь. Я сказал, я согласен. Пусть он только вот прилюдно скажет, что он зря вот так вот меня очернил, и что я ему ничего не должен, и не обманывал ни в одном ауле я, и вообще никого не обманывал в бизнесе. И он вышел, да, он признал, что да, я жала жаптым казахша, да, оклеветал Мухтара. Вот. И поэтому я тоже судебным исполнителям
выдал бумагу, что отстаньте от него, я отказываюсь от этого долга. Это, в деньгах это примерно 20 тысяч долларов. Вот так это было 2 месяца назад, это выставили все. Теперь вот я вижу, что вот такое ко мне обвинение идет. Ну, что я могу сказать? Мы после Лука мы продолжили деловые отношения с Маргуланом. Я признаю, между нами деньги ходили. Вот я на казахском языке выставил, вот я вам выставляю. Ну, я, может быть, это посоветуюсь с адвокатом, возможно, я это выставлю еще. Вот мой почерк, джентльменское соглашение. В прошлом году, 23 января 2019 года, мы собирались сделать еще один бизнес. Вот это синей ручкой, это написано рукой Маргулана. Вот подпись его стоит на каждой бумажке. Вот, пожалуйста, расчеты, какие мы собирались еще бизнес делать. Поэтому у нас буквально все эти годы были бизнес-отношения. Ну, не большие, не крупные, там, не миллионные и так далее. Так что ни о какой там помощи, там, я не знаю, такой подачек, что ли, никаких у меня не было. Я и те года, вот о которых он пишет, и те года, я вот на казахском языке уже сказал, в рамках закона, я тогда занимался налоговым кодексом, вы знаете, многие бизнесмены ко мне выходили за консалтингом, я оказывал консалтинги услуги, с помощью которых они оптимизировали свое налогообложение на большие суммы. И, конечно, я должен зарабатывать. А как вы хотели? Заниматься политикой, еще и кормить семью, это очень непросто, друзья мои. Я и сейчас продолжаю заниматься бизнесом. Просто я это делаю через друзей, через родственников, но тем не менее я занимаюсь этим. Я, добываю себе хлеб, это нормально. Но никого не обманывал или ни у кого просто так. Я от Маргулана, допустим, то, что он сейчас пишет, там, какой он там великодушный, активисту помогал. У нас с луковых дел и с лукового времени идут бизнес-дела. Дорогой Маргулан. Вот. Ну, что еще прибавить? По поводу того, что я засудил мать и сестру, против любого, вот он, видимо, с этим Мамбеталиным связался там, погряз в этих сплетнях. Сейчас судебные базы открыты, друзья мои. Любой журналист, любой адвокат может вытащить любое дело из базы данных. Кого я засудил? У меня сестра, как вы знаете, председатель Народного банка. Попробуй ее засуди, во-первых. Во-вторых, я заявляю совершенно определенно, что ни на кого из членов моей семьи, родственников я в суд никогда не подавал. Да, у нас непростые семейные отношения в том плане, что отец у меня развелся в 1983 году, мне было тогда 9 лет. Через 2 года женился на Айкетете, Айслу Тайжан, она есть на Фейсбуке. Мне было тогда 11 лет. И до своей смерти в 7 году он прожил очень счастливо. И Айкетете, Айслу Тайжан нам всем стала очень близким человеком. А мне стала как мать. Моим детям она стала Ажи, они так ее и называют. Мы нормально живем. Были претензии к нам, я ничего не скажу. Но мы, наша семья, я кого перечислил, мы ни на кого в суд не подавали. И никогда и не думали. Поэтому, пожалуйста, все мои слова можно проверить. Я просто вижу, какой хайп. Я не собирался в Рамазан это все не ожидал, что это мне придется. Но раз такой хайп пошел, я вынужден отвечать. И буду отвечать. И более того, я теперь, я вижу, меня предупреждали с Маргуланом дел не иметь. Он такой человек, мошенник, мне говорили. Я никогда не верю в слухам. Я всегда сам убеждаюсь. Почему бы не поделать бизнес, кто хочет делать бизнес? Надо делать, надо на что-то жить. Но теперь я вижу, что это за человек. И теперь я верю в то, что 237 тысяч, я после этого начал штудировать интернет, что за человек и так далее. Я все это теперь возьму в свои руки. В Альянс-банке, оказывается, 237 тысяч
людей были обмануты на двойных-тройных процентах. Это если всех членов семей прибавить, это 1 миллион человек. Ну, вы сами видите, вчера Маргулан сам выставил, что за 14 лет он получил 127 миллионов долларов государственных субсидий. Я хочу ответственно сказать, что я за все время занятия бизнесом не взял ни тиина из государственного бюджета. Ни в тендерах, ни в субсидиях, ни еще в каких-то госпрограммах я никогда не участвовал и даже заявки не подавал. Дай сахтада. Были у меня, конечно, соблазны, потому что, ну, когда вокруг пользуются, были, я не скрою, но я не подавал и не брал, естественно. Поэтому я вот готов к любым разбирательствам, в судебном разбирательстве, обязательно будет судебное разбирательство. Я это дело так не оставлю, я заставлю. Но я еще возьму на контроль дела в Альянс-банке. Обязательно. Потому что если это действительно так, то мы заставим, кто был учредителями этого банка, я поставлю вопрос, чтобы возместили 237 тысячам людей вот эти двойные и тройные проценты. Я знаю, что Ермек Нарымбаев в свое время выигрывал суд. Мы должны навести порядок. Вот так, друзья мои. Я на связи. Всегда готов ответить на любые вопросы перед всеми. Вадиму Борейко я сказал, несмотря на наши отношения, в прямом эфире он отказался. Я готов ответить, но только в прямом эфире. Потому что я не знаю, как потом будет вырезано мое интервью. Всего вам хочу пожелать хорошего. Все это будет нормально, все это уляжется, хап это уляжется. Пена уйдет, и правда, она восторжествует и покажется во всей своей яве. До встречи с вами, с уважением к вам, ваш Мухтар Тайжан.